Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу үшін жарияланған референдум халықтың көкейінде жүрген саяси реформаларды жүзеге асыруға мүмкіндік бермек. Бұл туралы референдумды қоғамдық қолдау жөніндегі өңірлік штаб жетекшісі Гүлзада Шакуликова айтты. Спикер халықты президент бастамасын жүзеге асыруға шақырды. Оның сөзінше, Қасым Жомарт Кемелұлының суперпрезиденттік басқару моделінен парламент пен мәслихаттардың рөлі күшейген саяси жүйеге көшу, демократиялық процестер қарқын үдету, елдегі бірлік пен ынтымақты арттыру бастамасы қолдауға лайық. Қазақстанның бүгінгі таңдағы азаматтық қоғамының белсенді өкілдері референдумды қоғамдық қолдауын республикалық штабта қазір құрылып жатыр. Осы шеңберде біз өзіміз Атырау өңірі бүткіл өзгерістерді қолдаймыз. Енді айта кететін болсақ, біз азаматтардың сенімін ақтайтын дұрыс қадам деп есептейміз бұл референдум.